Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қайырлы күн, қадірлі телекөрермендер. Қостанай арнасында Талантайм бағдарламасы тікелей желіде өз жұмысын бастайды. Бүгін жаңа апта бастауын алды. Демек, Талантайм бағдарламасының жаңа тарихи бетіне жеңімпаздарымыздың есімін алтын әріппен жазып қалдырамыз деген ойдамыз. Бүгін дүйсенбі, күндеріңіз жақсы сәтті өтсін. Дүйсенбі ауыр күн деп жатып, бірақ дегенмен де, егер де өз жұмыстарыңызға сүйіспеншілікпен қарасаңыздар, атқарып жатқан істеріңізге берекелі болсаңыздар, міндетті түрде күндеріңіз сәтті жақсы өтетіні белгілі. Сол себептен де жақсы ойда болу керек. Таланттайм бағдарламасы сіздер үшін тікелей желіде жақсы оймен, жақсы көтерін көңілкемен бастауда. Тізгінде мен Бағдат Тобылбай. Алдағы бір сағат көлемінде сіздер үшін қызмет ететін боламыз. Арнамызға қоңырау шалып, әуен тап байқауына ат салысыңыздар, қатысыңыздар. Міндетті түрде жеңімпаз атанасыздар деген ойдамыз. Және де әрқашан да сіздердің қоңырауларыңызды тікелей желіде қабылдауға әзірміз. Кез келген телекөрерменіміз арнамызға қоңырау шалып, әуен тап байқауына ат салса алады. Әдеттегідей 15 яшықты бағдарламасында әзір дайындап қойдық. Бірден 15-ке дейінгі сан бар жоғы кез келген ұяшықты таңдап, ішіндегі берілген сұрағымызға дұрыс жауап беріп, әуенімізді тауып, үш кезеңде сүрінбей өтіп жатсаңыздар, ақтық мәреге жетіп, жеңімпаз атануға жақсы мүмкіндіктеріңіз бар. Біз өз кезегімізде қолымыздан келгенше сіздерге ақпарат беруге, көмектесуге дайынбыз. 54-39-04, қаламыздың коды 8-714-2, дәл осы байланыс телефондар арқылы арнамызға қоңырау шалып, әуен тап байқауына ат салысыңыздар. Әрбір күн сайын сіздер үшін тікелей желіде қызмет етуге біз әзірміз. Ендеше көңіл күйіміз көтеріңкі болсын, дастархан басына жайғасып жатқан телекөрермендеріңізге астарыңыз дәмді болсын дейміз. Міндетті түрде арнамызға қоңырау шалып, әуен тап байқауына ат салысыңыздар. Қосындар арнасы қосулы болсын. Жастық шақ, бірде әкен жібермейді, бірде шешен жібермейді. Айтшы оның несі махаббат, айтшы оның несі махаббат, айтшы оның несі махаббат. Үй жағыңның маңын жағалап, терезеңнен жәймен сығалап, жүрем күнде сені тосып, үйден шыққан жаннан шошып. Айтшы оның несі махаббат, айтшы оның несі махаббат, айтшы оның несі махаббат. Жүрегімнің сырын арқалап, тосудамын жолыңа қарап. Ал сен болсаң менсінбейсің, көлік мініп келсінбейсің. Айтшы оның несі махаббат, айтшы оның несі махаббат, айтшы оның несі махаббат. Жақпадым ау жаным саған ақ, қарамадың мені бағалап. Енді мен де қарамаймын, жақсы қызды бағалаймын. Міне осы нағыз махаббат, міне осы нағыз махаббат, міне осы нағыз махаббат. Жоқ, міне осы нағыз махаббат, міне осы нағыз махаббат. Арнамызға енді ғана қосып жатқан көрермендерімізге қайырлы күн дейміз. Қостанай арнасында Талантайм бағдарламасы тікелей желіде жұмысын әрі қарай жалғайды. Әлі де болса сіздердің қоңырауларыңызды күтудеміз. Еш қысылмастан, қорықпастан арнамызға қоңырау шалып, әуен тап байқауына қатысасыздар деген ойдамыз. Әдеттегі 15 яшты әзірлеп қойдық. Байланыс телефондарымыз 54-39-04, қаламыз коды 8-714-2. Дәл осы телефон байланыс нөмірлері арқылы арнамызға қоңырау шалып қатыса аласыздар. Бүгін бағдарлама аясында жеңімпаздарды анықтайтын
жасаймыз деген ойдамыз. Міндетті түрде хабарласыңыздар, біз қолымыздан келгенше көмек көрсетуге сіздерге дайынбыз. Әрбір күн сайын Таланттайм бағдарламасы аптаның 5 күнде сіздер үшін тікелей желіде қызмет етеді. Дүйсенбі, сәрсенбі, жұма күндері қазақ тілінде телекөрермендерімізге жол тартса, сейсенбі және бейсенбі күндері Таланттайм бағдарламасы орыс тілінде телекөрермендерімізбен қауышатын болады. Әрбір күн сайын міндетті түрде арнамызға қоңырау шалып жеңімпаз атана аласыздар. Бар жоғы қолдарыңызға ұялы телефондарды алсаңыздар жеткілікті. Әлі де болса, біз бірде бір ұяшты ашып үлгерген жоқпыз. Телекөрермендеріміз белсенділік танытпауда әзірге. Бірақ дегенмен де міндетті түрде алдағы уақытта қоңырау шалып жеңімпаздардың саны арта түседі деген ойдамыз. Бір ғана жеңімпаз емес, бірнеше жеңімпаздарды бағдарлама аясында анықтап үлгереміз деген ойдамыз. 54-39-04 тікелей желі. Қоңырау шалыңыздар, қатысыңыздар. Қолымыздан келгенше ақпарат беру, көмектесуге біз дайынбыз. Әрбір күн сайын біз жаңа сұрақтарды әзірлейміз сіздер үшін. 15 ұяшықтың ішінде сан түрлі сауалдарымыз болады. Ол өзіміздің қазақ тіліндегі әуендер, шетелдік туындылар, классикалық әуендер, 80-90 жылдары ретро әуендер, 2000 жылдардың басында жарық көрген туындылар, күйлеріміз, мақал мәтеліміз барлығы да осы ұяшықтардың ішінде. Хабарласып атсалынса аласыздар. Сол себептен де міндетті түрде қоңырау шалыңыздар, қатысыңыздар. Әзірге болса сіздердің қоңырауларыңызды күтудеміз. Дәл қазір кезекте әуезді әнге берейік, одан кейін сіздердің қоңырауларыңызбен жалғай түсеміз деген ойдамыз. Жандарма, іздеме көктен бақытты, көңілі жаным қалдарма. Өзгенің көзде балығын, санаумен өтер күн ашылын. Таңдасаң мені сұлуым, қайдасыз өтер жай күнің. Қайдасың жаным өзгенің. Көздерің мені өртеген, қарасаң ғана өртенем. Бойыңа ойың жарасқан, не деген жаным көркенем. Іздеген кімді жандарың, дәл өзіңдей жанды қаладым. Көзгермей менде ешкімді, өзіңе ғана қарадым. Қайтесің жаным өзгенем сені. Қайтесің жаным өзгені сен. Түсірмей жүрем қолымнан, ұшпасаң егер торымнан. Күл шашып жүрем жолыңнан. Мен болам жаным керегің, әнімді саған шырғап керем. Қайтесің жаным өзгені, қаласаң бейлеп берем. Қайтесің жаным өзгені сен.
Қостанай арнасы Талантайм бағдарламасы жұмысын әрі қарай жалғайды. Және де алғашқы болып хабарласқан телекөрерменіміз бар екен. Біз қабылдауға әзірміз. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Ассаламу алейкум, таныс болайық. Уағалейкум ассалам, есімім Бауыржан болам. Қай жақтан хабарласып тұрмыз? Қостанай қаласынан. Тамаша. Дайынсыз ба? Дайынбыз. Яшықтандай. Екінші яшық. Екінші яшық тапсырмасын білейік. Екінші яшық әлемде әуелеген әндер деп аталады. Демек, дәл қазір тыңдайтын әніміз барлық әлемге әйгілі болуы мүмкін. Қазақ тілінде, орыс тілінде, я болмаса шетел тілінде, өзге бір тілде болып қалуы мүмкін. Сол себептен де әуенге кезек берейік, мұқият тыңдаңыз, одан кейін мен сіздің жауабыңызды қабылдайтын болам. Әннің атауын, я болмаса орындаушын айтсаңыз жеткілікті. Сонымен, Бауыржан Мырза, бұл қандай ән болуы мүмкін? Ресей эстрадасына істе. Әбден мүмкін. Мама, я танцую деген өлеңге ұқсатып тұр негізі. Қазіргі хит әндердің бірі. Заманауи әндердің бірі. Сонымен сіздің жауап қандай болмақ? Әлде тағы да бір рет тыңдайсыз ба? Тағы бір тыңдап көремін. Жақсы, мүмкіндік береміз, тағы да бір рет тыңдайық. Сонымен? Сол... Нақтары соңғы жауабыңыз? Соңғы жауап па? Соңғы жауап. Мама, я танцую. Басқа нұсқа жоқ? Басқа нұсқа жоқ. Жақсы. Бауыржан Мырза, мен сіздің жауабыңызды қабылдайым. Мама, я танцую. Әлемде әуелеген әндер YouTube желісінде 86 миллион қаралым жинаған Мама, я танцую. Машатта әншілер орындайды екен. Енді шекранға назар аударайық. Украиналық две маши тобы «Мама, я танцую» атты қазіргі уақыттағы заманауи хит әндердің бірі болатын. Құттықтаймыз, алғашқы кезеңнен сүрінбеттіңіз, сұрағымызды дұрыс жауап бердіңіз, әрі қарай жалғайық, ендеше екінші кезең яшықтығына еркіңізде. Жетінші яшық. Сонымен? Жетінші. Жетінші яшық тапсырмасын білейік. Құлақтан кіріп бойдалар, жетінші яшы келі саны дәл осындай атау. Демек, әдеттегідей әнге кезек береміз, бірге тыңдайық, одан кейін мен сіздің нұсқаңызда қабылдайтын болам. Бұл қандай ән болды, бірге құлақ түрейік.
Сонымен? Жауабын дайын. Мен қабылдауға дайын. Қайран жұрттан, қателеспесем, мейлі дегенім, мейлі. Қайрат Нұртас мейлі атты туындыса. Соңғы нұсқа ма? Соңғы нұсқа. Қанша пайызға сен сіздір шоу беген? 99.99 пайыз. Тамаша, енді 100 пайыз деп толыққанды айтуға болатын шығар, және де бұл әрине дұрыс шоу. Қайрат Нұртас мейлі экранға назар Әрине, бұл қазақ эстрадасының жарық жұлдызы Қайрат Нұртастың мейлі деп аталатын тамаша туындысы болатын. Құттықтаймыз, Бауыржан мырза, екінші кезеңнен де сүрінбей өттіңіз. Ендеше үшінші кезең, Ақтық мәре, яштандау еркіңізде. Рахмет. 11-ші яшық. 11-ші яшық тапсырмасын білейік. 11-ші яшық. Ән ғұмыр деп аталады. Демек, дәл қазір әуінге кезек беріп бірге тыңдаймыз. Дұрыс жауап беріп жатсаңыз бағдарламамыздың жеңімпаз атанасыз. Егер де мүлт кетсеңіз қоштасуға тура келеді. Сол себептен де мен сізге Ақтық мәреде үшінші кезеңде ешқалай көмектесе алмаймын. Осыған дейін өзіңіз қалай жауап бердіңіз, финалдық кезеңде дәл солай жауап қайырасыз деген ойдамыз. Сәттілік тілейміз, әнге кезек берейік. Қандай ән болуы мүмкін? Басқа ешкі қандай ән болуы мүмкін? Тағы да Бауыржан мырза? Басқа ешкі қандай ән болуы мүмкін? Өкінішке ондай мүмкіндік бермейміз, басқа ешкі қандай алмайсыз. Әуенді екінші тыңдауға мүмкіндік береміз. Сонымен? Ринат Гайсин деп ойлап отырмын жауабын. Ринат Гайсин. Басқа нұсқа жоқ па? Тағы бір тыңдап көрейікші. Әрине, мүмкіндік берейік, тағы да бір рет тыңдап көріңіз, қателесуіңіз мүмкін. Бауыржан мырза, сіздің жауабыңыз. Алло. Әуенді екі рет тыңдадық. Мен өзім Ринат Гайсинге болып ойлаған, бірақ мына жерде қарындасым бұны Айқын Төлек берген Ринат әні деп маған көмек беріп отыр. Сонымен Ринат Гайсин ба, әлде Айқын Төлек берген нұсқасын қабылдайсыз ба? Менен гөрі қарындасым сенімдірек айтып отыр. Демек, Айқын Төлеп берген серенад атты туындысы, демек, сіз осы нұсқаны таңдайсыз. Осы нұсқаны таңдайсыз. Жақсы. Таңдау жасалды, мен сіздің жауабыңызды қабылдайым.
өзіңіз ойлаған Ринат Гайсин деп айтқан нұсқаңыз дұрыс болмай, қарындасыңыздың тыңдаған нұсқасына құлақ түргеніңіз дұрыс болды. Әрине, бұл Айқын Төлепберген серенадатты туындысы. Экранға назар аударайық. Аймалап өткен самал желмен жаныңа жетсем Айқын Төлепберген серенада атты тамаша туындысы. Бауыржан мырза, сізді жеңісіңіз үшін жүректен құттықтаймыз. Бүгінгі бағдарымыздың алғашқы болып хабарласқан телекөрерменінен алғашқы жеңімпаз деген атаққа ие болдыңыз. Шын жүректен құттықтаймыз. Әрқашанда біздің арнамен бір болыңыз. Өз сыйлығыңызды біз сізге табыстауға әзірміз. Бары жоғалы Фәрби 26 мекенжайы бойынша қосынай арнасына келсеңіз жеткілікті. Жеңіс тағы да құтты болсын. Жеңімпаздың жолын әрі қарай жалғайтын телекөрермендеріміз бағдарламасын табылады деген ойдамыз. 54-39-04 қаламыздың коды 8-714-2. Міндетті түрде арнамызға қоңырау шалып байқауына атсалсыңыздар, еш қиындығы жоқ. Бауыржан мырзаның көрсеткен нұсқаған жолы бойынша жүрсеңіздер, жеңімпаз атануға жақсы мүмкіндік бар. Әлі де ашылмаған яшықтардың ішіне шетелдік туындылар, өзіміздің қазақстандық отандық әндер, халық әндері, термелеріміз, күйлеріміз, сонымен қатар мақал мәтеліміз ұлттық құндылықтарды жоймау мақсатында дайындаған яшықтарымызға да сіздердің дұрыс жауаптарыңызды ести аламыз деген ойдамыз. Бүгін 11 қараша дүйсенбі күні, жаңа апта бастауын алды. Біздің бағдарламада алдағы 5 күнде сіздер үшін тікелей желіде қызмет етеді. Міндетті түрде қоңырау шалыңыздар, атсалысыңыздар, қатысыңыздар. Дәл қазір жеңімпазымыздың құрметіне тамаша әуезді әнді жолдаймыз. Арнамызды алыстамаңыздар. Аялы күлмедім, жоқ жұмбақ жүрмедім, сырыңды білмедім сен. Аралымай, майысып жүргенім, еркелеп күлгенім, бәрі де бір менің жан. Қалауымдай, жаныма беттеші, байқамай өтпеші, сезімді кетпеші сен. Бағаламай, қоралай мүсіндім, бағым деп түсіндім, әнімді ошырдым мен. Ах, да, да.
Телекөрермендер, Талантайм бағдарламасы тікелей желіде жұмысын әрі қарай жалғайды. Естеріңізге сала кетейік, бізді әлеуметтік желіде де тамашалай аласыздар. Бар жоғы ресми парақшаға кірсеңіздер жеткілікті. Арнамыздың ресми парақшасы qosinay.tv.kz. Дәл сол жерде сіздер Qosinay арнасында жүріп жатқан барлық бағдарламаларды және де жаңалықтарды алғашқылардың бірі болып біле аласыздар. Сонымен қатар Талантайм бағдарламасын тамашалай аласыздар. Егер де әрине көреміз деп жатсаңыздар, мархабат, міндетті түрде кіріңіздер. Сіздер үшін әрқашанда қызмет етуге біз дайымыз. qosinay.tv.kz ресми парақшамыз дәл осындай. Әлеуметтік желіде де сіздермен біргеміз. Facebook, ВКонтакте, Twitter, Instagram дәл осы желілерде біздің арнамыздың жеке парақшасы бар. Дәл сол парақшаға жазылыңыздар. Әрқашанда хабардар болып отырыңыздар. Соңғы жаңалықтардан сонымен қатар өздеріңіздің ой-пікірлеріңізді білдіріп ашық алаң жасай аласыздар. Біз міндетті түрде сіздердің жазған пікірлеріңізге өзіміздің жауабымызды қайыратын боламыз. Сіздер бағдарламаларды қалай көресіздер? Қандай өзгерістердің болғанын қалайсыздар, я болмаса не көргілеріңіз келеді, қандай тақырып сіздерге қызық, сол тұрғысынан өздеріңіздің ойларыңызды білдірсеңіздер болады. Біз міндетті түрде қарап сіздерге жауап қайырып, және алдағы уақытта да атқарып жатқан жұмысымызды одан әрі жақсарту мақсатында жөндейтін боламыз. Тікелей желіде қызмет етудеміз. Егер де Талантайм бағдарламасын қарасаңда сіздер бір белгілі бір өзгерістерді көргілеріңіз келсе, мархабат, әрқашанда өздеріңіздің сұрақтарыңызды жолдасаңыздар болады. Сонымен қатар тікелей желіге хабарласып, әуен тап байқауына атсалыса аласыздар. 54-39-04 тікелей желі, қаламыздың коды 87-14-2. Әдетте телекөрермендеріміз белсенді болатын. Енді апта жаңа бастау алғасын, демалыс күндері қыс мезгілі бірден келіп қалғасын, қар жауып кеткесін, күн суығасын, мүмкін әлде болса белгілі бір былайша айтқан кезде ритмге келе алмай жатқан шығар телекөрермендеріміз. Біз түрде түсіністікпен қараймыз, бірақ дегенмен де хабарласып, дәл осындай ауа райында ішкі жан дүниемізді жылытуға мүмкіндік бар. Әрқашанда жүзімізге күлкі ұялататындай сезімдерді дәл осы Талантайм бағдарламасына аласыздар деген ойдамыз. Музыка бұл жүрек тілді бекер айтпаса керек, себебі музыка деген сөзбен айтып жеткізу өте қиын. Белгілі бір сөздеріне аса назар аударсаң да, бірақ дегенмен де әуенін ешқашан ешқандай сөзбен жеткізе алмайсың. Ол әркімнің белгілі бір жүрегіне, белгілі бір сезім міне тікелей байланысы болып келеді. Хабарласқан көрерменіміз бар екен, біз қабылдайық. Қайырлы күн. Ассалаумағалейкум, Мамангелді мырза. Ассалаумағалейкум, Мамангелді мырза. Көңілге қалай? Көңілге керемет. Яшық таңдайсыз ба? 12-ші яшық. 12-ші яшық, тапсырмасын білейік. Әріптестер. Он екінші яшық бізде есте қалар ескі әндер. Демек, өткенге көз жүгіртеміз, 2000-шылардың бас кезіндегі әуендерге дәл қазір кезек береміз. Бұлай қарасақ, ол әндерді ескі деп есептеуге болады, 20 жыл уақытты өткерген екенбіз. Амангелді мырза, дәл қазір әнге кезек береміз. Әдеттегідей ойын шартын білесіз, дұрыс жауап беріп отырсаңыз, келесі кезеңге өтесіз. Ендеше сәттілік тілейміз.
Амангелді Мырза, бұл қандай ән болуы мүмкін? Өте таныс болып тұр, есік әуен болған соң атада есікке түспей тұрғаны. Тағы да бір тыңдап көрсем, қарсы болмасаңыз. Әрине, мүмкіндік береміз, тағы да бір рет тыңдайық. Сонымен? Бұл меніңше сен деп аталатын әуен. Кім орындай? Ақылбек Жемене, қателеспесем. Нақтары соңғы жауап па? Азда, сен сіздеумен енді соңғы вариантымыз. Басқа нұсқа болмаса, Ақылбек Жемене деме қабылдайын. Сен деп аталатын туындысы, есте қалар ескі әндер, осыдан бір 15 жыл бұрын уақыт көлемінде шыққан тамаша туындылардың бірі, өз уақытында хит болған әндердің бірі, әрине Ақылбек Жемейдің «Сен» деп аталатын туындысы. Экранға назар аударайық. Әрине, Ақылбек Жемене «Сен» деп аталатын әуезді әні болатын. Құттықтаймыз, Амангелді Мырза, әдеттегідей алғашқы кезеңнен сүрінбей өттіңіз, әрі қарай осындай қарқында жалғайсыз деген ойдамыз. Ендеше, екінші кезең яшықтанып еркіңізде. Төртінші яшық. Төртінші яшық тапсырмасын білейік. Төртінші яшық әсем ән деп аталады. Демек, әуенге кезек береміз, бірге тыңдайық, одан келмесе сіздің нұсқаңызда қабылдайтын болам. Әннің атауын не болмаса, орындаушыны айтсаңыз жеткілікті. Сонымен? Көмек бер жүрсеңіз, бұл жақында шыққан әуен бе? Танымал туындылардың бірі. Қазіргі уақытта соңғы 2-3 жылдың көлемінде шыққан әндердің бірі. Қазақ эстрадасының жарық жұлдызы орындайды. Ернар Айдардың әніне ұқсайды. Мен аздап сенімсіз деп отырып, тағы да бір тыңдап көрсем. Әрине, мүмкіндік береміз, тағы да бір рет тыңдайық. Одан кейін нұсқаңызды қабылдаймын. Сонымен? Ернар Айдар. Ақ жеңешем е. Аты. Өнінің аты. Сіздің жауабыңыз? Ернар Айдар, Ақ жеңешем. Ернар Айдар, Ақ жеңешем. Басқа нұсқа жоқ? Жоқ, соңғы жауап. Сенімсіз бе? Әрине. Жақсы. Сіздің жауабыңызмен қабылдаймын. Ернар Айдар, Ақ жеңешем. Және де бұл сенімің 100% ақталды. Дұрыс жауап. Экранға назар аударайық. Айдан да ару жегешем, күннен де көргем жегешем. Мейірім қан бас мен саған еркелемесем. Айдан да ару жегешем, күннен де көргем жегешем.
маған еркелемесем. Шар табусыздей арман шығар, армандай берсем алдан шығар, бойда жүрген. Әрине, бұл Ернар Айдар «Ақ жеңешем» деп аталатын тамаша туындысы болатын. Құттықтаймыз, екінші кезеңінде сүрінбеттіңіз, ендеше Ақтық Мәре, үшінші кезең яшықтандаңыз. Бірінші яшық. Бірінші яшық тапсырмасын білейік. Халық әні жаныңның нәрі деп аталады бірінші яшық. Қаншалықты жиі тыңдайсыз, халық әндерін ұнатасыз ба? Жалпы жиі тыңдап тұрсам, бұл күнде бір-екі сағат. Томаша, ендеше, сіз тыңдайтын әуеніміздің дұрыс жауабын білесіз деген ойдамыз. Үшінші кезеңде мен сізге ешқалай көмектесе алмаймын, өзіңіз жауап қайыру керек. Сіз дұрыс жауап берсеңіз, жеңімпаз атанасыз. Сізге сәттілік тілейміз. Бірге тыңдайық. Сонымен, сіздің жауабыңыз, бұл қандай ән? Бұл қызыл құмда ауылым деген ән, жаңа айттым, халық әнін өте жиі тыңдаймын деп, сүйікті әндерімнің бірі. Нақтары соңғы жауап? Әрине. Жақсы. 100% сенімділік. Халық әні жанымның нәрі, және де сіз жеңімпаз атанасыз, қызыл құмда ауылым, әрине дұрыс жауап, экранға назар Қызыл құмда ауылым, халық әні, және де Амангелді Мырза, бағдарламамыздың жеңімпазы атандыңыз, құттықтаймыз. Міндетті түрде сыйлығыңызды алып кете аласыз. Әл-Фараби 26 мекенжайы бойынша. Қоңырау шалғаныңызға рахмет, әрі қарай жалғайық. Тағы да хабарласқан көрерменіміз бар екен, қабылдаймыз, қайырлы күн. Қайырлы күн, ассалаумағалейкум атадыға. Уағалейкум ассалам, Мирас Мырза, көңіл күй қалай? Көңіл күйім өте жақсы, өзіңіз қалайсыз? Жақсы, рахмет. Дайынсыз ба? Дайынмын, енді бүгін үшінші жеңімпаз болам деген бір ойым бар. Ниетіңіз дүзу екен, ендеше жеңімпаз атануға бар жоғы үш қадам жасау керек, мен қолымнан келгенше көмектесуге дайынмын. Яшықтан дай? Бес. Бесінші яшық тапсырмасын білейік. Бұл ән 5-ші яшық осында атауда. Әдеттегідей әнге кезек берейік, бірге тыңдаймыз, одан кейін сіздің нұсқаңызды қабылдайтын болам. Мен? Мирас Мырза, бұл қандай ән? Қиын дауыстыр. Заманауи әндердің бірі енді. Осы 2019 жылы осыдан бір ай көлемінде ғана шыққан ән. Таңыз ұптыр енді мен. Тұрақты көрермен ретінде, негізге көрсететін көрермен ретінде, сәмәлі бір енді. Көмектес жүріңіз енді, бірес кезеңде. Дуэт орындайды. Дәл осы туындың дуэт орындайды. Жақында ғана Алматы қаласының Республика сарайында өзің шығармашылық әнге ішін берген орындаушы кім болуы мүмкін? Дуэт ба? Иә, дуэт. Ер азамат пен әйел азамат ба? Екеуі де ер адам. Біреуі жақында ғана өзің шайын көрсетсе, бірі енді шығармашылық кешін көрсетті. Кім болуы мүмкін? Бұлар кімдер? Шайын көрсетті және шығармашылық кешін көрсетті дейді ба? Иә. Дуэт. Менің ойымша Төреғали Төрәлі елі Әбдіжаппарәлі қожа. Әбдіжаппарәлі қожаның алдында концерт қойған кім? Ғазизхан Шекербеков. Сонымен сіздің жауабыңыз? Ғазизхан Шекербеков, Төреғали Төрәлі. Нақтары соңғы жауап па? Иә. Жақсы. Енді
әзірге бірінші кезеңді бір қиын өттік, әрі қарай жеңіл болады деген ойдамыз. Әрине, Төреғали Төрәлі, Ғазизхан Шекібреков «Ләңгі» деп аталатын әні болады. Экранға назар аударайық. Ал қазір сол қызықтың қайда бәрі, ішім дүрте барады қайғалауы, сағынады адамдар өткен шағын, қазіргі түрін көрсе айнадағы. Қазіргі түрін көрсе айнадағы. Кеше мен ғашық болған сұлу қайда, жүрегім ол жұмыса жылынбай ма? Олар омаған қайтып жолықпай ма? Әрине, Төреғали Төрәлі мен Ғазизхан Шекербеков «Ләңгі» деп аталатын балалық шаққа саяхат әні болатын. Құттықтаймыз, Мирас Мырза, бірінші кезеңнен өттік, ендеше екінші кезеңге аяқ басамыз, ұяшық таңдайық. Әрі қарай қатарымен кетейік, алты. Алтыншы ұяшық тапсырмасын білейік. До, ре, ми. Алтыншы яшық осында атауда. Әңге кезек береміз, бірге тыңдаймыз. Одан келмесіздің жауабыңызды қабылдайтын болам. Сәттілік тілейміз. Нақтары соңғы жауап па? Иә. Жақсы. 100%. 100%-дық сенімділікпен айтылған жауапты мен қабылдадым және де бұл әрине дұрыс жауап. Экранға назар аударайық. Күнәлама, күнәлама мені. Мұңая да, қуана да бәлі. Тамшы болып, жел сырғатқан гүлдегі. Үмітімнен тайып қалап жүрем. Өмір мені сұрақтардан құралған. Қазақтың маңдайына біткен жары жұлдызы Мейрамбек Беспаев «Кінәлама» деп аталатын туындысы болатын. Құттықтаймыз, әрине, бұл дұрыс жауап. Екі кезеңнен өттік, ендеше үшінші кезеңді көзді ашып жұмғанша жетіп қалыппыз. Таңдайық. Нешінші ашық? Нешінші ашық? Осы финалға келген кезде бір түрлі болып кетемін де. Жеңіп қалам ба деген ой басым бола береді. Ондай ойдан аулақ болу керек. Жарайды, енді нақтап әкел, 14-ші ашық. 14-ші ашық тапсырмасын білейік. Ретро әндер, 14-ші ашық. Ақтық мәрдемесі ешқалай көмектесе алмаймын. Дәл қазір әнге кезек берейік. Бірге тыңдаймыз. 83-90 жылдардағы ән шетелдік туынды болып қалу әбден мүмкін. Сол себептен де мұқият болыңыз. Бірге тыңдайық. Сонымен? Шетелдік ән екен белгілі болып тұр ғой. Иә. Ретро ән. Сонымен. Кім болуы мүмкін?
тағы бір тыңдайсыз? Әрине, мүмкіндік береміз, тағы да бір рет тыңдайық. Сонымен Мирас Мырза. Өзің жауап беру керек сен. Шетелдік туында дұрыс айттыңыз. Енді бұл әнді өзім бір нұсқан болып тұрса, оны айтып көрейін. Айтып көріңіз. Бони М деген топ емес па? Бони М. Иә. Нақтары соңғы жауап па? Басқамыз қалды көріңіз енді бір интуиция ма, сол топ жақын болып тұрды, сол топтың әндерінің ырғағын ақтайды. Нақтары соңғы жауап Бони М. Ним ба, Бони М ба, сондай бір топ бар ғой. Жақсы. Иә, Бони М деген топ бар, ретро әндерді орындаған кезде 80-90 жылдары танымал болған, бірақ дегенмен де сіздің берген жауабыңыз өкінішке орай дұрыс емес. Арнамызға қоңырау шалғаныңызға рахмет. Сәрсенбі күні міндетті түрде сіздің қоңырауыңызды біз күтеміз. Хабарласыңыздар, атсалсыңыздар. Әзірге біз 14-ші ашыққа сұрақ белгісін қоямыз. Егер де сіздерге тыңдаған ретро туынды таныс болып жатса, кім орындайтынын білсеңіздер, әннің атауын біліп жатсаңыздар, қоңырау шалыңыздар, міндетті түрде қабылдайтын боламыз. 54-39-04 тікелей желі. Мінекей, айтқанша болған жоқ, хабарласын көрмеңіз бар екен. Қайырлы күн. Алло. Қайырлы күн. Сәлеметсіз бе, тұрақты көремін, Елінора болам. Сәлеметсіз бе, яштан да ендеше, Елінора хан. Жанар емес, Елінора. Елінора хан, тыңдап тұрым, яшықтан дайық. 30-ші яшық. 15-ші яшық тапсырмасын білейік. 10. Сонымен нешінші яшық? 14. 14-ші яшық ретро әндер сізге дейін Мирас Мырза тыңдады. Тыңдаймыз ба өнді әлде бірден жауап қайрасыз ба? Да, бұрын. Тамаша, ендеше бірге тыңдай, одан кейін мен сіздің нұсқаңызды қабылдайтын болам. Сонымен? Сисикейш. Сисикейш, әннің атауы қандай? Әннің атауы есіме түсті, бірақ Сисикейш. Нақтары соңғы жауап па? Нақты. Жақсы, сіздің жауабыңыз мен қабылдаймын. Сисикейш және де бұл әрине дұрыс жауап. Экранға назар аударайық. CCKH және де сіздің берген жауабыңыз дұрыс болды. Құттықтаймыз. Алғашқы кезеңден сүрінбей өттіңіз. Әрі қарай жалғайық. Ендеше екінші кезең. Яштан да еркіңізде. Экран ашылды. Ашылмаған бізде қазір уақытта 6 яш қалды. 3, 8, 9, 10, 13 және де 15. Қайсын таңдаймыз? Сонымен? 3 яш тұрдық. Үшінші яшық тапсырмасын білейік. Үшінші яшық мың бір мақал. Мен мақал долдай оқиын, сіз мұқият болыңыз, одан кейін әрі қарай жалғау керексіз. Жолдасың жаман болса, алыс жүріп түн қатпа. Тағы оқиыңыз ба? Жолдасың жаман болса, алыс жүріп түн қатпа. Сонымен. Қандай жауап? Екінші жалғасы қандай?
Эленор ханым? Тағы да айтасыз ба? Сіздің жауабыңыз. Тағы да айтасыз ба? Жауап бар ма сонымен? Жолдасың жаман болса, алыс шырып түн қатпа. Басқа яштанда мүмкіндік емесе тұрақты көрерменнің. Өкінішке орай, мен тұрақты телекөрермендерімізге де басқа яштанда мүмкіндік бере алмаймын. Өкінішке орай, тағы да қайталап өтейін. Сонымен жауабыңыз бар ма? Жолдасың жаман болса, алыс шырып түн қатпа. Екінші жартысы қандай? Сонымен? Қатының жаман болса, жолдасын қатпаған жолда қалар. Жақсы, мен сіздің, тыңдап тұрым, сіздің жауабыңызды мен қабылдадым. Жолдасың жаман болса, алыс шырып түн қатпа. Сіз екінші шалғасын айттыңыз, нұсқаңыз бердіңіз, және де бұл өкінішке орай дұрыс жауап емес. Арнамызға қоңырау шалғаныңызға рахмет. Сәрсенбі күні міндетті түрде қоңырау шалып атсалсаңыз, Эленор ханым әрқашанда осы біздің мың бір мақалға түсіп қалып жатады. Мүмкін сәті осылай келіп қалып жататын шығар, бірақ дегенмен де келесі бағдарламада басқа ешталарға сіз таңдап аласыз деген ойдамыз. Міндетті түрде хабарласыңыздар, атсалсыңыздар. Әрбір күн сайын сіздер үшін тікелей желіде біз қызмет етуге дайынбыз. Бүгін бағдарламасында 2-1 жеңімпазды анықтап үлгердік. Тұрақты телекөрермендеріміз жеңіске қол жеткізді. Тағы да шын жүректен құттықтаймыз. Бүгінгі бағдарлама өз мәресіне жетті. Тізгінде болған мен Бағдат Таулыбай. Әрбір үйдің төрінде қостанай арнасы қосулы болсын. Аман сау болыңыздар.